Алматы, Шымкент, Өскемен секілді 9 қалада ашық аспан режимі орнатылады. Қазір бұл жүйе елордада қолданыста. Осы арқылы шетелдік әуе компанияларының аталған қалаларға рейс жасауына жол ашылады. Бүгінде ел аумағында 29 әуе компаниясы жұмыс істейді. Сол себепті еліміз авиацияға зор көңіл бөліп отыр. Бір жылда 5 миллион 600 мың жолаушы осы қызметті пайдаланған. Транзиттік жолаушыларды алда 1 миллионға жеткізу жоспарда тұр. Әуе билетінің құны да мамандардың жіті назарында, ол үшін салада бәсекелестікті арттыру керек дейді. Үкімет ішкі бағыттар бойынша тұрақты рейстерге шектеуді алып тастамақ. Оған қоса авиаотын өндірісте артады. Биыл өндірісті 694 мың тоннаға, алдағы жылдары 850 мың тоннаға жеткізу мақсаты тұр. Бұл сұранысты толық қамтуға жеткілікті болады. Дегенмен салада өзекті мәселелер де жоқ емес. Отандық кадрлардың жетіспеушілігінен авиакомпаниялар көбінесе шетелдік пилоттар мен әкімшілік құрамды жұмысқа тартады. Біздің елімізде жалғыз оқу орны Азаматтық авиация академиясы бар. Министрлік жоғары білікті кадрларды даярлау мақсатында 2020 жылы біз сала бойынша барлық қолданыстағы оқу орындарын шоғырландырып, еуропалық стандарттарға сәйкес келетін азаматтық авиация оқу орталығын құруды жоспарлап отырмыз.